Қазақстандықтар бұрын техникалық бақылаудан онлайн түрде өтетін, яғни автомобильдің суретін түсіріп, арнайы қызметке желі арқылы жіберіп, түбіртекті интернет арқылы алып отыратын. Енді бұндай тәсілге тосқауыл қойылмақ. Арнайы заң жобасы қабылданды. Жаңа ережелер туралы бүгінгі бағдарламада толыққанды айтып беруге тырысамыз. Ассалаумы ғалекум, эфирде Драйв. Бізбен бірге болыңыздар. Елімізде техникалық бақылаусымен тиісті құралдар бар кез келген кәсіпкер айналсалады. Бұл іске лицензия алуда қиын шаруа емес. Сондықтан бұл процедурамен айналсатындар ережелерді өздері орнатып, көліктің техникалық жағдайын онлайн түрде тексеруге болатындай қылып жасап алған. Нәтижесінде түбіртекті желі арқылы алған көлік иелері ескі автомобильдің өзін тізгіндеу мүмкіндігіне ие болып отыр. Яғни өздерінің де өзгенің де басын қауіп-қатерге тігіп отыр. За последний период территориальными органами транспортного контроля совместно с заинтересованными госорганами проведено более 150 рейдовых мероприятий. Жыл сайын 2 миллионнан астам көлік иесіне техникалық байқаудан өту ұсынылады. Алайда олардың 1 миллион 800 мыңға ғана тексеруден өтеді. Яғни көлік иелерінің 5% техникалық байқауға жүгінбейді. 2012 жылдан бері мұндай көліктер азайып келеді. Оған техникалық орталық ашуда жеңілдету, құжаттарды азайту, шағын және орта бизнеске қатысты бақылау шараларын қысқарту сияқты қадамдар әсер етті. По фактам подделки документов и мошенничества. Қазіргі таңда техникалық бақылау ісімен 645 оператор айналысады. Елімізде 1000-нан астам тексеру бекеттері бар. Жыл сайын оларда бақылау процедурасынан 2 миллионға жуық көлік өтеді. Мамандардың сөзінше көбінесе көліктің тежеу жүйесі дұрыс жұмыс істемейді. Алдыңғы әйнектері шытынаған болады, немесе жарық жүйелері реттелмеген болып шығады екен. Бұндай көліктерге техникалық ақаулықтары жойылмайынша бақылаудан өткені туралы түбіртектер берілмейді. Идет понижение процента транспортных средств, не прошедших техосмотр по техсостоянию. Техникалық байқаудан өтпеген көліктердің саны бірте азайып жатыр. Бұған бірнеше фактор әсер етті. Біріншіден, темір тұлпарларды техникалық байқаудан өткізетін орталықтар көбейді. Екіншіден, көлікті тексеруге қажет құжаттардың саны кеміді. Өздеріңіз білесіздер, елімізде шағын және орта бизнес өкілдерін тексеруге уақытша тыйым салынған. Осындай науқанды пайдаланған кәсіп иелері техникалық байқау орталықтарын аша бастады. Бұл бір жағынан дұрыс, бірақ арасында тексерістің жоқтығын пайдаланып, заң бұзушылыққа барғандары болды. Нарушением со стороны недобросовестных лиц воспользуются вышеуказанными послаблениями. Осыған дейін көліктің техникалық төлқұжатын арнайы орталыққа бармай-ақ рәсімдеуге болатын еді. Бұл ешкімге жасырын емес. Жүргізушілер темір тұлпардың нөмірін кәдуілгі мессенджер арқылы жолдап, диагностикалық карталарды алып келді. Были выявлены те центры техникалық байқау не соответствует. Талапқа сай келмеген техникалық байқау орталықтары анықталды. Талаптар биылғы жылдың шілде айында бекітілген, бірақ 2017 жылдан бері қолданылып келеді. Орталыққа келген көлік автоматты тексерістен өту керек. Бұл ең негізгі талап. Ол жерде маманмен байланыс болмауы қажет. Не было возможности его вводить. Еліміздегі 5 бірдей бағдарламалық жасақтаманың екеуі тексерістен өтпеген. Осының кесірінен 160 техникалық байқау орталығы ортақ жүйеден ажыратылған. Комитет қызметкерлері осы ақау жөнделген соң жұмысы тұралаған орталықтар көліктерді қайта қабылдауға мүмкіндік алады деп отыр. Сентября месяца мы официальное письмо всем требования разослали, а также с начала октября также мы... Қыркүйек айында барлық талап тізілген ресми хат жолданды, ал қазан айында арнайы порталға ескерту салынды.
сол ескертпеде көрсетілген талаптар орындалу керек. Ең негізгісі, әуелді айтқандай көлік нөмірі автоматты түрде анықталуы қажет. Оны мамандар өздігінен енгізе алмайды. Бұл жасанды құжат жасауға жол бермейді. Автоматом и нет возможности подделать какие-то там документы, например, вручную вводить номера. Германияда ерекше Volkswagen T5 комби сатылымға шықты. Егер әр бөлшегіне үңілмесе, сыртынан көлік кезекті төмендетілген вен сияқты көрінеді. Алайда бір өзгерістің барын жүргізуші орындығының қалпынан байқауға болады. Ол ортада тұр. Екінші ерекшелік машинаның түсінде. Көлік жасыл түсті Porsche 911 GT3 RS үлгісіне тиесілі айрықша реңкке боялған. Жылдам Volkswagen-ді жасаушы Porsche-ның моторында алыпты. Я-я, минивен артқы бөлігінде 911 турбоның 3,6 литрлік агрегаты жасырылған. Алтылық мотор 647 ат күшін береді және 6 сатылы механикамен жұптаса жұмыс істейді. Салмағы 2 тоннадан асатын T5 алғашқы жүздікті 5 секундқа да жетпейтін уақытта еңсереді. Салонда өзгеше орнатылған жүргізуші орындығынан бөлек жолаушыларға арналған 4 спорттық орындық пен 911-дің жетілдірілген аспаптар панелі бар. Автокөлік 171 000 долларға бағаланды. Қазақстанда сатылымның 60% 3 брендтің үлесінде және әдеттегідей олардың арасындағы бәсекелестік жоғары. Екінші ай қатарынан біздің елде ең көп сатылатын өздік 10 жеңіл көліктің көшін Hyundai бастап келеді. Қазан айында бұл маркаға тиесілі 1430 автомобиль сатылды. Ал осы жылғы 10 айда кореялықтар 11438 көлік сатты. Бұлай жалғаса берсе, алғашқы орындарда Audi болады. Себебі 1243 темір тұлпар сатқан Toyota алғашқысын өкшелеп келеді. Жапониялық бренд өсімін жалғастырып, нарықтағы негізгі қаржыны жинауда. Жыл басынан бері 11767 Toyota өз иесін тапты. Қазан айында үшінші орынға табан тіреген Lada-ның сатылымы орта есеппен сәл бәсеңдеді. Олар 1121 көлік сатты. Десе де ресейлік автокөліктердің көш бастауға мүмкіндігі бар. 2019 жылға қаңтар мен қазан аралығында 12213 данасы сатылған. Бұл жолы Lada-ға лайықты қарсылас табылды. Соңғы айларда бюджеттік сегменттегі темір тұлпарлардың бір бөлігі Ravon-ның еншісіне тиюде. Бұл марка қазан айында 612, ал сәуір мен қазан аралығында 2269 автомобиль сатты. Автобизнес қауымдастығы директоры бойынша қазақстандық автодилерлер 67 миллиард теңгеге жеңіл және коммерциялық техниканың 6280 данасын, сонымен қатар жүк көліктер мен автобустардың 636 данасын сатқан. 2019 жылдағы 10 айдың қорытындысы бойынша жалпы нарықтағы сатылым 19%-ке артты. Aston Martin DBX-тің салонын көрсетті. Британиялықтар кроссовер интерьерінің алғашқы суреттерін жариялап, бағасын атады. Артқы жолаушылардың еркіндігін шектейтін екі есікті спорттық көліктермен салыстырғанда, Aston Martin-ның алғашқы кроссовері қымбат былғарымен қапталған толыққанды 5 орындық салонды иеленді. DBX-тің төбесі әйнектен жасалғандықтан іші үнемі жарық болады. Көліктің платформасы өзінікі болғанмен қозғалтқыштың тегі неміз. Ол 550 ваттың күшін беретін 4 литрлі V8 Twin Turbo AMG-мен жабдықталған. Автоматты беріліс қорабымен алдыңғы осьті қосу муфтасы бар үлестіргіште неміз компаниясынікі. Авиа, авто және теміржол техникаларына қатысты өзге тың ақпарды хабар 24 арнасының ресми сайтынан іздеп табаластар. Осымен тәмәм, сіздермен болған Жұрағат Баман.